Басыма қайзақ қаптап кетті. Қалай құтылам? Қышиды, жаман көрінеді, елден ұялам. Сәлем досым, егер осындай проблемаң болса, мен көк тиын ақша шығармай-ақ қайзақтан құтылудың жолын айтам. Менің бұл маскамды қолданған оқырмандарым басындағы қайзақтың азайғанын, тіпті бір-ақ рет жуғаннан жоғалғанын айтады. Ал бұл чудо маска күріштің суы. Бір кесе күрішті аласыз, кірін жеңіл шайып, бір тазартасыз да, екінші рет су құйып, қолмен жақсылап тұрып ысқылап жуасыз. Бетіне әппақ болып күріштің крахмалы шығады. Осы күріш суымен шашыңызды толық сулап, 1 сағаттан соң шампумен жуып тастайсыз. Аптасына 1 не 2 рет үнемі қолдансаңыз, басыңызға қайзақ түспейтін болады. Сонымен қатар, күріштің суы шаш өсіреді, шатаспай жеңіл таралады, жақсы ылғалдандырады және жылтыратады. Ал құрсақтап алмай, игілігіңізге пайдаланыңыз.